14-ші шілде күні Қазақстанда Каспи жұма бүкіл халықтық тиімді сатып алу мерекесі басталады. Науқан 3 күнге созылады. 100 мыңнан астам дүкен Каспи кезетпен бірге бүкіл қазақстандықтарды қуантуға дайындалуда. Бұл жолы Каспи жұма қалай өтеді? Толығырақ Салтанат Шырынхан баяндасын. Ауа баптағыштар, құрылыс заттары, жиһаз, үй мен саяжайға арналған тауар, велосипедтер мен бассейндер және басқа да сұранысқа ие тауарларды 14-ші, 15-16 шілде күні Каспи жұмада сатып алған тиімді барлық заттарды 24 айға пайызсыз және артық төлемсіз бөліп төлеп сатып алуға болады. Ал Каспи кезет интернет дүкенінде Каспи Голд арқылы сатып алсаңыз 10% бонус та береді. Традиционно организовываем нашу летнюю... Дәстүр бойынша жазғы Каспи жұманы тағы да өткіземіз. Бұл 8-ші Каспи жұма. Бұл жолы бүкіл халықтық тиімді сатып алу мерекесіне бүкіл еліміздегі 100 мыңнан астам үздік дүкен қатысады. Каспи кезеттегі интернет дүкенде 3,5 миллионнан аса алуан түрлі тауар ұсынылған. Оларды үйге немесе 4400-ден астам Каспи постаматтың біріне тегін жеткізу арқылы сатып алуға болады. Әрбір сүйікті клиентімізге тиімді зат сатып алуын серіктестерімізге сауда көлемінің өсуін тілейміз. Каспи жұмаға жетекші компаниялар мен брендтер қатысады. Тиімді сауданы Каспи кезет интернет дүкенінде немесе серіктестердің дүкендерінде жасауға болады. Біз Каспи жұманы асыға күттік, клиенттеріміз де күтуде. Дайындығымыз өте керемет. Қойма, дүкендер, жеткізу қызметі дайын. Мамандарымыздың барлығы 3 күн бойы жұмыс жасайды. Каспи жұмаға дайындығымыз керемет. Өндіріс қайнап жұмыс істеп жатыр. Каспи жұмаға қатыспасаң, сен бизнесте жоқсың, бір нарықта жоқ адам сияқты болып сезінесің өзің. Каспи жұма деген тренд. Оны бәріміз күтеміз. Одан оны жасыратын түгі жоқ. Тек қана біз емес, оны клиенттеріміз де күтеді. Сондықтан ол тек қана жаңа кәсіпкерлерге емес, біздің клиенттерге де беймарал көмек деп айтуға болады. Бүкіл халықтық сатып алу мерекесіне үздік дүкендер ғана емес, курьерлік компаниялар да дайындалады. Бұл біздің 3-ші Каспи жұмамыз. Каспи жұмада бізде дополнительно курьерлер алып жатырмыз және складкадағы сотрудниктерді да көбейтіп жатырмыз. Біздің қазіргі көлемдегі объемымыздың көлемімізден 2-3 рет өседік. Адамдар көбінесе майда шүйде заттардан бастап мебель, жаңағы морозильник, тоңазытқыш, кондиционер деген нәрселер бізде көбірек өте бастайды. Әлемнің көптеген елдерінде әйгілі тиімді сатып алу мерекелері бары белгілі. Мұндай дәстүр енді Қазақстанда да бар. 8-ші Каспи жұма 14-ші шілдеден басталып, 3 күнге, яғни 16-ші шілдеге дейін созылады. Салтанат Шырынхан, КТК.